Елордалық оқушы өз өмірін өзгертіп, ғалам шарды да құтқарғысы келеді. Диана Мырзағалиева туа бітті сал ауруының женіл түрімен ауырған. Бұл ядролық сынақтардың салдары болу мүмкін. Жас қыз қайсарлығының арқасында барлық қиындықты женіп шықты. Қазір ол ЕКО белсенді, қоғамдық шаралардың мүшесі, мектеп мақтанышы, табиғатты қорғауға келгенде алдына жан салмайды. Диана белсенділігін балалар жылында да жалғастыруға ниетті. 2022 жыл мемлекет басшысының бастамасымен балаларға арналған есте. Демек, биыл өскелең ұрпаққа жол ашу үшін барлық жағдай жасалатынына Диана сенімді. 9-шы сынып оқушысы Диана Мырзағалиеваны кішкентай экология сақшысы деп атауға болады. Ол бала кезінен табиғаттың тазалығына, қоршаған ортаның ластанбауына бейжай қарамайды. Мектебіндегі барлық сыныпқа қоқыс сұрыптайтын арнайы жәшіктер қойып қойған, сөйтіп оқушыларды жақсы әдетке үйретпек. Қоршаған орта тазалығы мен үшін аса маңызды. 7 жасыма дейін тілім дұрыс шықпай ауырдым. Дәрігерлер мұны ядролық сынақтың кесірі деп айтты. Жолым болып толық айықтым. Осыдан кейін дімкәс балаларға көмектесіп, қоршаған орта тазалығы үшін күресемін деп өзіме уәде бердім. 7 жасына дейін арбада отырған Диана жігерімен қайсарлығының арқасында қазір қатарластарымен бірге бір партада отырады. Табиғатты қорғауды, аялауды өзінің басты міндетінің бірі деп білет. Экология тақырыбына қалам тербеп, қоршаған ортаны ластамауды үнемі насихаттап жүр. Соның арқасында Франция, Германия сияқты елдер эко белсенділігі үшін арнайы марапаттаған. Өзіне ұнайтын тақырыпты елбасы медалі жобасында да абыроймен алып шықты. Біз 7 бағыт бойынша жұмыс істейміз. Соның ішінде жастар ерікті болуға қатты қызығады. Диана сияқты көбі волонтерлықпен айналысқанды жақсы көреді. Қатысушылар қоршаған ортаға, табиғатқа, жануарларды қорғауға, адамдарға көмектеседі. Диана да біздің жобаға сайт арқылы тіркеліп қатысты. Нәтижесінде экологияға қатысты жобасын қорғап, медаль иеленді. Жоба осыған дейін 6000-нан астам баланың ойын жүзеге асыруға мүмкіндік берді. Жыл сайын 14 пен 29 жас арасындағы 10000-нан астам адам қатысуға ниет білдіреді екен. Олар спорт, өнер, ұлттық мұра, еңбек тәжірибесінен өту сияқты бағыттар бойынша өзін дамытады. Жеңімпаз мектеп бітірушілерге мемлекеттік гранттар тағайындалады. Сондай 605 түлек былтыр жоғары оқу орындарында тегін оқуға мүмкіндік алған. Әзиза Төленби, Бағлан Игіліков, КТК.